Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hürmetli cemaat ve sizlerimin İmam Navavi'den Rahimahullah Allah Ta'ala rahmına bölüyorsun. 40 hadis attığın bir gün ötüp jatırmız. Sonra gelgen hadisimizin rettik sanı 26 buladın. Hadisimiz nanday. An Ebi Hurayra radiyallahu anhu kan kâle Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس. Әр бір таң атқан сайын, әр бір күн шығыстан шыққан сайын, адам баласының, адамдардың барлығына, әр бір мүшесіне, әр бір буынына садақа беруі керек. Тағдилу байна тінейне садақа. Екі кісінің арасын жарастыру садақа. Екі ренжіскен кісінің арасын жарастыру садақа. وَتُعَيْنُ الرَّجُلَ فِي دَابَّتِهِ فَتَحْمِلُهُ عَلَيْهَا اَوْ تَرْفَعُ لَهُ عَلَيْهَا مَتَاعَهُ صَدَقَ. Көлігіне міне алмай жатқан кісіні көлігіне мінгізіп жүру, көтеріп. Немесе көлігінде тұрып, затын аламай жатқан кісінің затын алып беріп жүргендің садақа. وَالْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ صَدَقَ. Сондай-ақ жақсы сөз айту, жақсы сөз сөйлеу садақа. وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. صدمين قطر أربر أتغن نماز غطغن قدامنز صدقة. وتميت الأذى عن الطريق صدقة. صدمين قطر جولدا كدير قلتريتن عدم درغ زرار زيت نرشان ألب تستودا صدقة. رواه البخاري ومسلم رحمهم الله. حديث رواية كان إمام بخاري من إمام مسلم رحمهم الله. الله تغلي يك إمام استراخمنا بولسن. Biz өткен жолы ғалымдарымыз айтқан болатын имам мүслімде келген риуаятта бұл буындардың санының 360 екендігі айтылған. Басқа бір риуаятта санының 360 екендігі. Басқа хадистерде Табарани риуаят еткен хадистерде бұлардың сүйек екендігі айтылған. Буын емес, сүйек екендігі. Кейбір ғалымдарымыз ерінбей санаған адамның көзге көрінетін сүйегі 260-тың үстінде. Көрінбейтін сүйегімен есептегенізде 360-тың үстіне шығады екен. Жалпы. Сүйек деп айтсаңыз да мағына не емес? Соншалықты ұзақ емес. Бірақ негізгі мағына буын. Біз өткен жолы хадисі мына бір бөліміне тоқталған болатынбыз. Ол қайсы екі адамның арасын жарастырудың абзалдығы жайында айтқан болатынбыз. Бірақ сіздер өткен жолы жамағат мынандай сұрақ сұрауларыңыз керек еді. 360 буынға не керек екен? 360 буынға 360 садақа беру керек екен. Садақаны не үшін беру керек? Алла разылығы үшін. Дұрыс қой. Ана кісі дұрыс айтады. Шүкір ету үшін. Дұрыс па? Бұның барлығын біз не үшін айтып отырмыз? Шүкір ету үшін. Енді ойланып көрдіңіз ба? Мысалы Алла Тағала сізге көретін екі көз берген, сөйлейтін тіл берген, еститін құлақ берген. Сол сіздің беріп жатқан садақаңыз соған жеткілікті деп ойлайсыз ба? Біреуге айтсаң, көзіңді бере тұршы, мен саған күнге өстіп, сенің атына садақа беріп жүрсем, бере ме біреу? Бүйрегіңді берші деп айта аласың ба? Негізінде біздің ғалымдарымыз айтады. Негізінде. Шүкірдің екі түрі бар. Шүкірдің екі түрі бар. Мына хадистер, бұның алдындағы хадис және мына хадис не жайындағы? Нәпіл шүкірлер. Нәпіл үкіміндегі. Нәпіл. Мұстахап. Сүннет үкіміндегі нелер? Садақалар. Мына біз айтып отырғандар. Жаңағы не? Екі адам ұрысып қалған адамдардың жарасын тастастыру. Немесе жаңағы. Біреуді көлігіне мінгізіп жіберу. Немесе көлігінен затын көтерісіп жіберу. Деген бұл қайсы үкімі? Нәпіл үкіміндегі. Енді парыз үкіміндегі шүкірлер бар. Парыз үкіміндегі. Ол не деп ойлайсыз? Бес уақыт парыз намаз. Дұрыс, шетін шығарып айттыңыз. Жалпы біздің ғалымда не деген? Алланың бұйырғанын орындап, тыйым салғаннан аулақ болу, уәжіп шүкір, парыз мағынасындағы шүкір. Яғни Алла Тағала саған 12 мүшеңді бір сау етіп берген, саған балашаға нәсіп еткен, осынша өмір сүруді саған нәсіп еткен, бұйырған. Соның несі болу керек? Шүкіршілік болу керек. Демек, келісіп алдық.
Şükürdün kança türü var eken? Adam balasını istiyor gerek boğun. İki yuva. Biri parz hükümündeki, ikincisi nepil hükümündeki, mustahap sünnet hükümündeki şükürler. Bizde buna kaytalap aytam, aldındaki hadiste, buna hadiste tek nepil hükümündeki neyde aytıp atırmız? Nepil hükümündeki şükürçlükte aytıp atırmız. Yani sizlerge sorak, İmam Navoi nege parz hükümündeki şükürlükte olan gibi kuzgamağın? Bundan aldığın hadisler son, bundan aldığın hadisler de ötüp kettı o. İman degen ne, İslam degen ne? Ola aytıp etti. Yani nege ötüp atır? Nepil hükümündeki ge ötüp atır. İsrailiyattan Musa, İsrailiyat degen bilesizler o. İsrailiyat degen habarlar var. İsrailiyat deyip atkanımız, bizge deyin ömür sürgen kavimlerden, Bani Evriilerden, Banu İsrail deydi. Yakup'tun ballarından tarağan neler var? Habarlar var. Bizim şariğatta ol habarda rivayet etmeye ruhsat edilgen tek bizim neyimizge kayışı kelmesi oldu. Akide meselesine, iman meselesine kayışı kelmesi olan gülüet nesliğe bulat, rivayet etmeye bulat. Şimdi bunda bir mesele var. Siz bir uge cerdin birdiniz. İkisinin arasını, renişken ikisinin arasını carastırdınız. Değilik. E? Değilik. Sonra casağın mümkünlük birgen için tağı şükürçlük eti görüp mü etmeye görüp? Ha? Сол саған сол нәрсені жаратқандығы үшін. Біздің ғалымдар айтады, дұрыс айтасыз. Алхамдулилла деп айтқан үшін тағы да бір алхамдулилла керек. Алхамдулилла деп айтқызғандығы үшін тағы бір алхамдулилла керек оның астында. Себебі ол соның орнын жаба алмайсың, бұл кете береді үстін. Түсіндіңіз бе? Содан Муса алейхиссалам айтқан екен дейді: "Алла, мен намаз оқимын, бірақ намазды оқуға мүмкіндік беріп отқан сенсің. Мен ораза ұстаймын, оразаны ұстауға мүмкіндік беріп жатқан сенсің. Қолымнан келген салих амалды істеймін, бұның барлығы не? Сен жасауға мүмкіндік беріп жатқан. Сонда мен бұның қашан шүкірін тауысып бітемін деген. Қашан? Алла тағала айтқанда не деген білесіз ба? Сен жаңа айттың ғой. Намаз оқсаң, ол менен деп айттың, дұрыс па? Мен мүмкіндік бергендіктен. Ораза ұстасам, сен мүмкіндік бергендіктен деп айттың. Басқа жақсылық жасасам, сен мүмкіндік деп айттың ғой, сен мүмкіндік бергенде. Соны мойындағаның жеткілікті. Міне енді нағыз шүкір еттің деген. Түсіндіңіз ба? Шүкірдің ең үлкені оны мойындау. Оны мойындау ең үлкені. Себебі шынымен ақ 5 уақыт намаз оқып жүрміз. Ол бұйырды, дұрыс па? Амалдарды кім жаратады, кім? Алла. Сізге иман нәсіп еткен кім? Алла. Хидаят берген кім? Алла. Мешітке келуіңе мүмкіндік берген кім? Алла. Сені кәпір етпеген кім? Алла. Аяғынан көп кетті ғой түгел. Сен нең қалмады? Сенің ештеңең қалмады. Содан біздің ғалымдар айтады, соның өзін мойындағанның өзіне шүкіршілік. Ертеректе бізден бұрын өмір сүрген қауымда біреу 50 жыл тоқтамай құлшылық қылған екен. 50 жыл. Содан періште, Алла періште жіберіп айтқан екен, сен менің рахымыма іліктің деп. Сен менің немен іліктің? Рахымыма іліктің деп. Сонда әлгі бейшара құл айтқан екен дейді, қайдағы рахым мен амал етіп жүрмін ғой деп. Мен 50 жылдан бері не істеп жүрмін сонда? Сонда Алла тағала мына мойын желкесінен бір тамырдың рұқсат берген екен дейді, мазасын алуына. Түсіндіңіз ба? Әлгі бір түн ұйықтай алмай шыққан. Бір түн мазасы кеткен. Ертесіне Аллаға дұға сұрап жалбарған соң жаздым, жаңылдым деген сөз Алла шипасын берген екен дейді. Сөйтіп періште келіп айтқан дейді: "Сенің 50 жылғы құлшылығың кешегі тамырдың басуына ғана жеткілікті болды." Сонда кешегі тамырың ауырды ғой сенің аяқта, соның басуына ғана бедел болды, соның ғана құнын өтеді. Түсіндіңіз ба? Сондықтан мен 20 рет, 10 рет қажылыққа барғанмын деген әңгімені айтуды қой. Далбаса ол әңгімен бер. Мен 40 намаз оқып жүрмін деген әңгімені қой. Ол да ешнесеге жетпейді, жетпейді ешнесеге. Ешнесеге жетпейді. Әшейін бір көзіңмен бір нәрсені көргенге не істемейді? Жетпейді, жетпейді. Сондықтан сіз бен біз бүйтіп ойламаңыз. 5 уақыт намаз оқып жүрмін ғой, болды. Ертең Құдайдың алдына барғанда не дейді дейсің маған ол? Оқы дедім, оқыдым.
Cennetke kiretin bir, cennetke kiretin adam bol, ikiyi bulatın bolsa, sonun birevi menmin de oylama. Jalgız kiretin bolsa, sonun tav özümün degen oyuna kelmesin. Себеби сенин жасап жаткан кулчулугун берип жаткан садакаң дым эмес. 12 мүшөйүнүн саны 12 мүшөйүнүн саулугун эсептегенде, бала чагаңдын дени сау экендигин көз алдыңда көргөндө, өзүңдүн шарбагынын жүрүп жаткандыгын көргөндө, булардын баарлыгын айтууга болмайды. Эч кайсын жасауга болмайт. Сондуктан биз не деп сенемиз? Жаннатка эч ким амал менен кирмейди. Allah Tağala'nın mehirim tüsü gana. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in özü sütü aytı. Ne degen? Allah Tağala'nın beni rahımına bölüse gana men cennetke kirem degen. Sonuqtan kasirge kılıp jürgen kulşılıklarınızda köp ne kıla vermeniz? Yeg arta vermeniz. Soğan köp ne kıla vermeniz? Sene vermeniz. Sebebi eğer şınımen aq salıstıratığın bolsaq şınımен ақ салыстыратын болсақ, беріп жатқан мен жасап жатқандығын ешқайсысы оның орнын баспайды. Басқа бір риwayatта бір кісі 500 жыл құлшылыққа ғана еді. Бізден бұрынғы қауымдар бізден ұзақ өмір сүрген. Мысалы, Нұх пайғамбар қанша жылдағы өмір жасаған дейді қауымына? 950 жыл жасаған. Сол ұзақ өмір сүрген қауымның біреуі 500 жыл құлшылық жасаған екен дейді. 500 жыл. Сонда сұраған екен дейді. Алладан, осы 500 жыл жасаған құлшылығым менің мүшемнің қайсын өтей алады деп. Қайсын. Сонда періште келіп айтқан екен дейді, сенің көрген көзің бар ғой, көріп жүрген көзің, соның беделіне жетпейді деген. Соның құнын жаба алмайды. Көріп жүрген екі көзіңнің. 500 жыл. Біз қайдағы жоқ бір 20 жыл тұрған әңгіме айтайын деп отырмыз. 500 жыл емес. Сондықтан асып тасуға болмайды. Бәріміз қолымыздан келген нәрсені істеуіміз керек, жасауымыз керек. Не ғұрлым, не қылу керек, көбірек арттыруымыз керек екен. Енді мына жерде бір нәрсе бар. Имекең дұрыс нәрсе айтты. Білмеймін, сұрақ өзі түсінді ме, түсінбеді ме білмеймін, бірақ негізі мына нәрсе бар. Жаңа айттық. Алла Тағаланың бұйырғанын орындап, тыйым салған нәрсесінен аулақ болсаң, сен не қылған боласың? Парыз үкімдегі шүкіріңді орындаған адам боласың. Және де айттық, бұл не деп айттық тағы да? Жеткіліксіз. Онымен қанағаттанбау керек. Иә. Онымен қанағаттанбау сол жеткіліксіз. Орнын баспайды деп айттық. Бұл жердегі маңызды нәрсе не болып тұр? Мойында болып тұр. Бес уақыт намазды оқиым, неге? Себебі сен бұйырдың. Оразаны сен ұста деп айттым. Ұстап жатырмын. Мысалы, біздің 5 уақыт намазының белгілі бір мағынасы бар ма? Ақылға салып ойласаң, бар? Қалай бар? Жоқ, ол Алла Тағалаға уақыт деген нәрсе жоқ қой. Адамды жаман нәрседен тыяды. Алла жаман нәрсені бұйырмайды дейсің ғой. Жоқ, мысалы, мынандай нәрселер бар. Неге 5 уақыт намаз, неге 8 емес, не ап 10 емес, не ап 3 уақыт емес? Біздің құлшылыққа Алла Тағала не ма? Мұқтаж ба? Оның ұлылығы артып кете ме? Біз оқымай қалсақ дәрежесі түсіп кете ме? Неге мысалы жауап жоқ. Түсіндіңіз ба? Біздің айтатын жауап Алла Тағала бұйырған. Мен Алланың құлымын. Сондықтан мұны жасаймын. Жәннатқа барып келдің бе? Жоқ. Тозаққа барып келдің? Жоқ. Тозаққа түспейін деп зина жасамайсың, дұрыс па? Тозаққа түспейін деп біреудің алажабын аттамайсың. Дұрыс па? Сен ұстап тұрған нәрсе не? Алладан Алланы жалпы тану. Алланы мойындау. Алланы Құдайдың құдіретін тану. Сол мынау жаңа бүкіл құлшылығыңыз тыйым салып жатқан нәрселер, соның барлығы соны танытатұғын нәрселер. Сен істемеймін десең, неге істемеді? Неге істемейсің? Себебі Алла істеме деп тұр деп айтасың. Не бар асылында? Мойындау бар. Сондықтан бағанағы әңгіменің барлығы сол үшін. Яғни бұл істеп жатқан құлшылық жеткіліксіз, бастысы әлгі Мұсаға айтқан секілді Алла енді шүкіршілік еттің дегенде несі? Соны білсең болған. Содан келіп жатқандығы, соның нығмет екендігі, соның құдірет екендігін. Тоқ өтер әңгімесі ма? Тоқ өтер әңгімесі мынау. Ақшаң бар ма қалтада? Бар ма қалтада ақша? Аллаға шүкір болса соны бересің. Алла үшін.
Қалтада ақша жоқ болса, қолыңа тәспінді аласың, қыбылаға қарап 360 рет Аллаху акбар деп айтасың. Түсіндің бе? Немесе 360 рет альхамдулла деп айтасың, немесе субханалла деп айтасың. Түсіндің? Қолымда, бойымда қуш қуатым көп десең, медресе тұрмын. 360 кіріп тастасаң, 360 болады. Жоқ. Бұл әшейін 360 буын туралы айтып отырмыз. Буыннан басқа 12 мүшең бар емес пе? Тек-тек буыннан тұрмаймыз ғой біз. Тұрғанмын бәрі. Бұны кім бәрін өте көрек? Мынау әшейін, төмендегісі. Бұдан жоғарысы бар деп отырмын. Түсіндіңіз ба? Мына әшейін бір 360 буын туралы аңғып айтып отыр. Бұл төменгісі. Бұдан несі бар тағы да? Мына беті бар. Жоғары жағы бар тағы. Буыннан қымбат нәрсе бар ғой. Мысалы, адамға таңдау берілсе, қолың жоқ болсын ба, екі көзің көрмесін ба? Қайсын таңдайсың? Бір қолмен бір көз. Е? Мен? Дұрыс айтады, бір қолмен бір көз. Дұрыс па? Көзім көрсін дейсің, дұрыс па? Естімеген жақсы ма, көрмеген жақсы ма? Естімеген. Әрине көрмеген, естімеген құрсын. Былай салыстырғанда деймін. Әрине көрсем дейсің, естімей қойдым жарайды, құрсын. Көрінші деп айтасың. Себебі көрген артық. Көрген артық. Әрине. Әрине. Кезінде баяғыда бір көз соқырға біреу үйленіп дейді бір әйел. Сөйтіп айтып жатыр дейді. Сен шіркін көрсең ғой, менің қандай сұлу екенімді деп. Менің талай жанның қолы жетіп ала алмаған деп. Сөйтсе әлгі соқыр айтады дейді, ай қайдам. Сен шынымен ақ сондай сұлу болатұғын болсаң, көзі көретіндер осы күнге дейін қалтырғымен кенді қумаған сені деп. Себебі көздің несі нығмет үлкен түсінген адамға. Мысалы, бір көздегі нәрсені, мысалы, бір фотоаппарат бұны жасай алмайды да сіздің көзіңіздегі нәрсе. Түсті ажырату, көре алу, бұның барлығы не? Ақша төлеп отырмыз анаған бәріне. Көзің көрмей қалып, ақшасын саласың, көзің ашылады, телефон сияқты. Солай болса, істейтін еді қой. Зарядсыз өліп баратыр, көрмей баратыр, осы ақшасын төлеп қайтайын деп. Дұрыс па? Аяғым жүрмей баратыр, мынау несі таусылып баратыр, единица сияқты. Мысалы да, жоқ қой. Құдай бұның барлығы неге беріп жатыр? Тегін беріп жатыр. Сенен бар болғаны мені танып, осыны мойындашы. Мен бұйырған нәрсені орындап, тыйым салған нәрсемен аулақ бол. Мен сенен басқа еш нәрсе сұрамаймын. Себебі басқа нәрсе сұрамайтындығында себебі. Себебі орнын жаба алмайсың сен оны. Себебі саған оның нең жетпейді. Шамаң жетпейді себебі оны жабуға. Шамаң жетпейді. Дүниені беремін деп айтасың ба Алла Тағалаға? Дүниені не қылады Алла? Алтын күміс жаратамын деп айтасың. Оған не қылады оны? Оның бәрін не қылады? Ешқайсысының қажеті жоқ. Сол әлгі өзін танытып, өзін танып, бұйырған нәрсесін орындап, тыйым салған нәрсесін аулақ болсаң болады, соны жеткілікті деп Алла есептеген. Болды. Сенен басқа ешнәрсе сұрамайды. Сенен басқа ешнәрсе керек емес оған. Сол үшін мұнда 360 буынға бар болғаны не сұрап отыр? Екі адамның арасын айналайын жарастыра ғой. Біреу көлігіне міне алмай жатса, көлігіне үңгізіп жібере ғой. Затын аламай тұрса, затын беріп жер. Осы жерге дейін түсінікті ма? Осы жерге дейін. Енді біреуді көлігіне отырғызу, біреудің затын әперу. Негізінде біз өткен сабақтарымыз айтқан болатынбыз. Нәпіл садақалардың несі болады? Екі түрі болады. Біреу пайдасы өзіңе тиетін, екіншісі пайдасы өзіңе де өзгеге де тиетін. Мұнда пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам әуелі пайдасы өзгеге тиетінен бастаған. Екісінің арасын жарастырасың. Пайдасы өзіңе де тиет, өзгеге тиет. Екіншісі қайсысы? Кісіге жәрдем берген, ол да не? Саған да, өзгеге де. Бұның барлығы не үшін маңызды білесіздер ме? Бұл нәрсенің барлығы қазақ неде адамның күні адаммен. Тіршілік болған соң сен жәрдем берген адамды не істейсің? Құрметтейсің. Жәрдем берген адамды сыйлайсың. Жақсы көресің. Жәрдем бермесе де жай амандасып жүрген адамның өзін сен не қыласың? Қатты сыйлайсың. Жай. Мысалы, Түркиядан бір оқиға айтылады. Түркияда таңертең бір үлкен фирманың бастығы шығады екен жұмысқа. Сон бір жас жігіт күнде таңертең екеуі бірге түседі екен. Анау мектебіне, анау өзінің оқуына барады, мынау өзінің жұмысына барады. Сонда күнде ана жігіт амандасады екен, ассалаумағалейкум деп. Уағалейкумассалам деп. Күлімсіреп амандасады екен, ассалаумағалейкум, уағалейкумассалам.
Сонымен бұл жұмысына немен барған? Жақсы көңілмен барған. Біз себебі неден бұзыламыз? Жоқ, әшейін болмайтын нәрседен бұзыламыз біз. Әшейін болмайтын нәрседен бұзыламыз. Мысалы, кейбіреулер үйінен шай жеңгеме шай бермейді, өшін бізден алады мысалы. Қарандайдыр. Бар болған үйде жеңгеме шай дұрыс бермеген, келін шай бермей, семен қырылысып жүреді. Себеп бір уақ, себеп таңертең неге маған? Таңертең шайын ішпей шыққан, шекесі тырысып шыққан кімге орынарын білмей жүр. Мысалы. Сол әлгі кісі шыққан, сәлемдескен ана жігіт. Сәлемдескен соң, ол жігіт бір жерге барған. Соған біреу бұл барып біреуге амандасқан. Тағы өзін танитын жігітмен амандасқан, жақсы көңіл күймен. Сонымен әлгі үшінші адам сол көңіл күй, жақсы көңіл күймен келгенін бір жетімхана салған дейді. Түсіндіңіз ба? Себебі ашуланып отырған адамнан сұраған қиындау. Көңіл күйі толық отырған адамнан мәселе сұрасаң, не қылады? Жоқ, беретін нәрсесін береді. Сұрайтын нәрсесін береді. Мысалы, шариғатта да шариғат адамда үкімдер бар. Мысалы, қази болған адам, имам болып отқан адам ашуланған кезде үкім сұраса айтпау керек. Ашуланып отқан кезде, қарны аш кезде, көңіл күйі бұзылып отқан кезде не қылмау керек? Пәтуа бермеуі керек. Ол себеп жоқ. Пәтуаның түр-түрі бар ғой. Саған соны ең ауырын қолыңа ұстатып жібере салады да. Онымен бірге тіпті шариғатта көңіл күйдің жақсы сақталуы үшін намазды дәрет қысып оқығанның өзі мәкрух. Намазды. Себеп нең бұзылады? Ойың бұзылады, көңілің бұзылады. Сені көңіліңді бұзатындай еш нәрсе болмау керек. Яғни басқа көңіліңді лайлайтындай тұнығын еш нәрсе болмау керек. Сондықтан бұндай мәселелер өте маңызды. Өте маңызды. Мысалы, ана жолы бір бізде алғаш қар жауды қалың болып. Үйге барсам, сағат 12-ге қарай бардым үйге барсам, бір Мерседес, бір Найман, 16 деген нөмірмен, кішкентай немен, кішкен төбешік бар мындай. Соған отырып шығамай, бір-екі рет жұлынған Мерседес. Астимеген, өзін өз бар түрге барып тұрып қалған. Түсіндіңіз бе? Тұр. Задний привод арты айналады машинаның. Арты шипованный, баллондан бәрі шипованный. Әлі жерден шыға алмай тұр. Сонан кейін ойладым. Адамдар қазір не болып кетті? Қиын болып кетті. Машинаны не болса да жолдың ортасына қояйын дедім. Өзімнің машинамды жолдың ортасына қойып қойдым. Түсіндіңіз бе? Әйтпесе өтіп кете береді аналар. Сонда ана машинаны итерем, анау жоқ анада, ниет жоқ жалпы. Ауыр анау, несі ауыр, сүйегі ауыр. Иә, анау рульде. Мен атынан итерем, болмайды анау. Одан кейін анау машина ақылды ма бір нәрсе. Сәл бүйтіп тайып атса жаңағы дөңгелек бүйтіп айналмайды да қатты. Өзінен өзі жаңағы неге түсіп анау. Блокировкаға түсе ме, біресе мына дөңгелек айналып, біресе мына дөңгелек айналам әйтеуір. Машина слишком ақылды машина анау. Жолдың ортасына машинаны қойып қойдым әдейлеп. Содан 2-3 шапер өте алмады. Түсіп машинасынан бірге итердік ананы. Себебі итіп істемейін десем, аналар өтіп кетейін деп тұр жанында. Жолдың ортасына бір екен жағып қойып кеттім әдейлеп. Жан жағын өте алмасын деп, тура жолдың ортасына. Сонымен әлгіні үшеуміз итеріп зорға шығардық. Мысалы сонда бір жігіт, екі жігіт жанымыздан өтіп кетті. Машинаны ана жаққа қойып өтіп кетіп жатыр. Енді ынсап болу керек адамда сәл. Мысалы адамда ол үлкен не? Үлкен де жұмыс емес. Мазаң да кетеді деген жұмыс емес. Бірақ адамға не беру керек? Жәрдем беру керек. Беру керек. Бұл ұмытылмайтын нәрселер. Сен кішкентай бір жақсылық жасайсың, ол адам өмір бақи оны не істейді? Айтып отырады, өмір бақи. Сол кішкентай жасаған жақсылығының арқасында онымен не боласың? Жақсы қарым-қатынаста боласың.